Бил он айда Қытай Европа бағыты бойынша контейнерлік тасымал 54% артқан. Қазақстан мен Қытайдың шекарасында орналасқан бекеттер арқылы әрі-бері өткен жүктің көлемі де өскені байқалады. Мысалы, осы жылға тасымалданған жүк 11,5 миллион тонны құрады. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 36%-ке көп. Тілші әңгімелейді. Қазақстан Қытайдан батысқа баратын бағыттың негізгі күре тамыры. Бір белдеу, бір жол мен нұрлы жол бағдарламасы бірін-бірі толықтырып, нәтижесі де біліне бастады дейді Бейжің Транспорт университетінің профессоры Ю Гуанвей. Биыл қазан айына дейін Қазақстан арқылы Еуропаға қарай 508 пойыз, немесе 20 футтық 20862 контейнер жөнелтілген. Бұл 2017 жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 4 есе өскен көрсетеді. Демек, Қытайдан Еуропалық одақ елдеріне контейнерлік пойыздар жиі қатынайтын болған. Ал Шығыстан батысқа апаратын бағыттардың бірнешеуі қазақ жерімен өтетінін ескерсек, еліміздің транзиттік әлеуеті жылдан жылға артып келеді. Бір белдеу бір жолдың бойындағы мемлекеттердің импорт мен экспортының артқанын байқаймыз. Жыл сайын 20% өсімді көрсетіп отыр. Ал Қытай Еуропа бағытындағы темір жолмен тасымалданған тауарлардың сауда айналымы 10 миллиард долларға жетті және ол жыл сайын артып келеді. Осы аптада Бейжіңде өткен Орталық Азия инвестициялық форумына қатысқан вице-премьер Ерболат Досаев та Қазақстанның транзиттік әлеуеті туралы сөз қозғады. Ол еліміз 2020 жылға қарай контейнерлік тасымалды 2 миллионға жеткізуді көздеп отырғанымызды атап өтті. Оның айтуынша, биыл 9 айдың ішінде Қазақстан арқылы 830 мың контейнер өткен. Нұрбек Бекен, Жансүй, хабар 24, Бейжіңнен.